Алматыдағы үйлердің бірі отқа оранғанда оқиға орнына аттанған төтеншеліктерге көлік жүргізушілері жол бермеген. Бұл туралы 14 жастағы қызды апаттан аман алып қалған өрт сөндірушілер мәлім етті. Еске салсақ, бұған дейін кәмелетке толмаған жасөспірімнің шатыры лаулап жанып жатқан үйде қамалып, құтқарушылар сыртқа алып шыққанын хабарлаған болатынбыз. Өртенген үй түгі қалмай жанып кетті. Ал қыз аман ба? Зардап шеккендер бар ма? Оқиғаның мән-жайын әріптесім Оразай Нұртай анықтап көрді. Алапат өрт туралы хабар өрт сөндірушілерге таң сәріде хабарланған. Бас сауғалаған куәгерлер сол сәтте үйде адам қалмады деп ойлапты. Алайда оқиға орнына жеткен құтқарушылар отты сөндіріп әлек болып жүргенде 14 жастағы қыздың қауіпті жерде қамалып қалғанын анықтаған. Из окна увидел девочку, она была напугана и... Терезесінен қызды көріп қалдым. Сол сәтте уақыт жоғалтпайын деп кіретін басқа жерді іздей бастадым. Үйді айналдым, терезені сындырдым. Қызды тезірек алып шығу керек болды, себебі түтінге уланып қалса, мұның соңы қайғылы аяқталар ма еді. Жасөспірімнің жағдайын білу мақсатында оқиға орнына біз де барып көрдік. Алайда ондағы жұрт сұхбат беруден бас тартты. Өртенген үйдің шатырынан түк қалмаған, астыңғы бөлігі де жарамсыз. Күл қоқыс, қираған мүлік. Бұл өрттен кейінгі осы жердегі көрініс. Қазіргі таңда мұнда тазалау жұмыстары жүріп жатыр. Тірідей жан кетуден аман алып қалуға тырысқан құтқарушылар бар амалды қарастырды. Содан арнайы техниканың көмегімен темір есікті бұзды. Қыз өзін шығарып алғаннан кішкене шоковый состояние болды. Біз оны 103 несіне жедел жәрдемге апарып бердік, жеткіздік. Олар қарады, қыздың жағдайы жақсы. Аман екенін айтты. Өрттің нақты неден шыққаны әзірге белгісіз. Төтенше жағдайлар департаменті қызыл жалының тұтануына тоқсымдарындағы ақау себеп болуы мүмкін дейді. Ал түгі қалмай жанып кеткен үйде тұрғандар далада қалмаптымыз. Бұл олардың уақытша баспанасы болған көрінеді. Оразай Нұртай, Мейрам Исабеков, Алматы телеарнасы.